Армысыздар, Ербіс телекомпаниясының тікелей эфирінде жаналықтар. Сіздермен Бибінұр Хамит қызы бүгін көретіндеріңіз. 92 жасқа қараған шағында Наум Шафер дүниеден өтті. Қазақстан президенті профессордың туысқандары мен жақындарына көңіл айту телеграммасын жіберді. 4 жыл абақты және кассаны қайтару тиіс микронесие ұйымының жұмыскері сейфтен 12 миллион теңге ұрлаған. Коммуналшылар Гагарин саябағын қалпына келтіруді қашан аяқтайтындарын айтты. Павлодарлық хоккей тәрбиеленушілері 3 жылда алғаш рет көкшетаулық Арланды ойсырата ұтты. Білім беру саласындағы өзгерістер ұстаздық етуге жағымды әсер етіп, жаңа серпіліс бермек. Бұл туралы студенттер мен ғалым оқытушылардың қатысуымен өткен дөңгелек үстел барысында айтылды. Іс-шара аясында мемлекет басшысының халыққа жолдауы да талқыланды. 2022 жылдың 9 айының қорытындысы бойынша аймақтың негізгі капиталына 428,6 миллиард теңге инвестиция тартылды. Өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 8% өсім қамтамасыз етілді. Қазіргі геосаяси жағдайда біздің облысқа шетелдік компаниялар көптеп қызығушылық танытуда. Саны ұлғайып жатыр. Көршілерде де, облыстарда да сандар ұлғайып өткен деген көбісі деген бері қарай келіп, өз кәсіпкерлерінің кәсібін бізде ашуды, бізге негізі ол өте жақсы деп санаймыз. Егер жұмыс орындары ашылады, өзіміздің қазақстандық өнім болады деген сияқты. Бұл бағытта да жұмыстар жүргізіліп жатыр. Биыл жалпы сомасы 44,5 миллиард теңгеге 66 жобаны іске қосу жоспарланған. Бұл ретте арнайы экономикалық аймақта да қызу жұмыс жүргізілуде. Аймақта 39 кәсіпорын тіркелген, 19 кәсіпорын жұмыс істеп жатыр. Бүгінгі күні шығарым 233,9 миллиард теңгені құрайды. Өнімнің шығаруы және экспорты 116-да 4 миллиард теңге құрайды. Бұдан басқа 1,5 мыңнан аса жұмыскер істеп жатыр. Павлодар облысына 2025 жылға дейін металлургия және машина жасау саласында жалпы инвестиция көлемі 670 миллиард теңгеден асатын бірқатар ірі жобаларды іске асу жоспарлануда. Дархан Бекешев, Евгений Лежнин, Ербіс телекомпаниясы. Павлодарлық әдебиеттанушы, сазгер және коллекция жинаушы Наум Шафер 92 жасына қараған шағында дүниеден өтті. Ол кеңес үкіметінен кейінгі кеңістікте Шафер үйі бірегей музейін ашқан жалғыз адам. Онда бірегей және сирек кездесетін музыкалық шығармалар сақталған. Бірегей жинақта атаңызға айналған музыкатанушы болашақ ұрпақ үшін 27 мыңға жуық жазбаны сақтап қалды. Жуырда Павлодарға жұмыс сапарымен келген Қазақстан президенті Қасым Жомарт Тоқаев Наум Шаферді нағыз патриот деп атады. Бүкіл өмірін винилді пластинкалардың сирек көшірмелерін табуға арнады. Сонымен қатар бірегей мұрағаттарды қалпына келтірді. 2017 жылы ол біздің түсірілім тобына жұмысы туралы құлшыныспен айтып берген болатын. Вечерний вальс мен үшін ерекше қымбат, өйткені бұл менің өзім жазып алған алғашқы туындым, яғни ноталар. Мен клавир жасадым. Мен бұған дейін нота жазуын білмегенмін және жазбаға сәйкес шығармаларды жаздым. Бұл сандық жүйе деп аталады. Атақты музыка танушы, филолог, профессор Наум Григорьевич 92 жасында дүниеден өтті. Бұл тек павлодарлықтар үшін ғана емес, бүкіл Қазақстан үшін қайғылы хабар. Әлемнің түкпір-түкпірінен музыка сүйер қауым ұлы тұлғаның отбасына көңіл айтуда. Айгерім Талғат, Артем Буланов, Ербіс телекомпаниясы. Сап-сары су. Қаладағы көп қабатты үйлердің біріндегі тұрғындар күн сайын ылғи шүмекті қосқанда тот араласқан су ағады дейді. Және оны бейнеге түсіріп біздің арнайы телефонға жіберді. Одан бөлек қалада қандай автобус бағыттары нашар жүретіндігін жазуда. Кезек әлеуметтік желі жаналықтарында. Әлеуметтік желі жаналықтарының демеушісі Реал жылжымайтын мүлік агенттігі. Реал жылжымайтын мүлік агенттігі жылжымайтын мүлік нарығындағы сіздің сенімді серіктесіңіз. Максим Горький көшесіндегі 37-ші үйде күнде осындай су ағады деп жазуда тұрғындар. Бұл бейнені Ербіс телеарнасының ресми парақшасына жіберген. Әдетте мұндай суды сөндіріп қосқан кезде ағады ғой. Солай болған шығар. Мұнда не үшін жазып отырсыз, пекке бару керек. Жертелудегі құбырларыңыз шіріп жатыр деген сөз. Қалада қандай бағыттық автобустарына шығар жүреді? Бүгін Ербіс телеарнасының оқырмандары осы сауал төңірегінде өз пікірлерін жазды. Ойлары әртүрлі. Радиозауыт жаққа қоғамдық көлік 152-ші маршруттан басқа жүрмейді. Сол жағын қарастырса жақсы болар еді. 5-ші бағытта бір ғана автобус жүреді ғой.
Мына аққулардың отбасы павлодарлықтарды тәнті етті. Бұл құс қашықтықтың символы екендігіне дау жоқ. Ал олардың шынайы өмірдегі мына келбетін көрген адамдарды бейжай қалдырмаған анық. Және павлодарда қаншаға дейін тұрақтайтыны белгісіз. Дегенмен табиғаттың осындай жаратылысына сүйсінбеу мүмкін емес. Әлеуметтік желі жаналықтарының демеушісі Реал жылжымайтын мүлік агенттігі. Реал жылжымайтын мүлік агенттігі жылжымайтын мүлік нарығындағы сіздің сенімді серіктесіңіз. Пәтер сатып алғыңыз немесе сатқыңыз келе ме, бірақ неден бастарын білмей жүрсіз бе, шешім бар. Енді сатып алушы мен баспана іздеу үшін уақыт кетірудің қажеті жоқ. Реал жылжымайтын мүлік агенттігі сіз үшін барлық жұмыстарды жасайды. Сатып алу, сату, мәміле жасау кезінде толық сүйемелдеу. Ипотекалық қарыз, мүлікке салынған тыйым салуды жою, қайта жоспарлау мен қайта құрылымдауды ресімдеу. Қолма-қол ақшаға құнын өтеп сатып алу, ал ең бастысы тегін кеңес беру және әр клиентпен жеке тіл табу. Тәжірибелі мамандар дұрыс таңдау жасауға көмектеседі, ал көптеген риза клиенттер осыған дәлел. Реал жылжымайтын мүлік агенттігі жылжымайтын мүлік нарығындағы сіздің сенімді серіктесіңіз. Павлодарда ер адам микроқаржы ұйымдарының сейфтерінен 12 миллион теңгеден астам ақша алып шыққан. Нөмір екінші сот үкімінде көрсетілгендей, ол сонда еңбек еткен және барлық есіктің кілтін ұстаған. Алайда олында ресми түрде жұмыс істемеген, әрі мойнында ешқандай материалдық жауапкершілік болмапты. Еш кедергісіз кірген, ақшаны жұмсап, барлығы мәлім болған кезде ұрлау дерегі бойынша қылмыстық іс ашқан. 32 жастағы ер адам кінәсін толық мойындады. Оны 4 жылға темір торға қамады. Ұрланған соманы қайтаруға міндеттеді. Ал қазір шағын үзіліс. Одан кейін Павлодардағы Гагарин саябағы қалай түрленетінін айтамыз. Кезек жарнамада. Назар аударыңыз, тамаша жаналық. Тек қана қазан айында Керемет Сантех, сантехника жабдықтарының дүкенінде алтын көз науқаны басталады. Осы уақытта павлодарлықтар әлемдік брендлерден ең заманауи сантехника жабдықтарын 30% жеңілдікпен сатып ала алады. Бұл науқанға келесі сантехника жабдықтары мен керек жарақтар кіреді. Ванналар, унитаздар, араластырғыштар, душ қоршаулары мен жүйелер, ванна бөлмесіне арналған жиһаз, айналар, орамал кептіргіштер және басқа да тауарлар түрлері. 30% жеңілдікпен сантехника жабдықтарын сатып алуға Керемет Сантех дүкеніне асығыңыздар. Циолковский көшесі 24. Мәселені пара арқылы шешу әлде қайда жеңіл деп ойлайсыз ба? Заңсыз сыйақы ретінде берілген азғантай сома жұмысыңызды жеңілдетеді ме? Немесе сіз мемлекеттік қызметкерсіз және пара үшін мансабыңыздан, беделіңізден тіпті бостандығыңыздан айырылуға тәуекел жасайсыз ба? Ойлану керек. Айлық есептік көрсеткіштен көп ақша алғаныңыз үшін қылмыстық жауапкершілік қарастырылған. Ал бұл өмір бойы сүйегіңізге таңба. Қылмыстық кодекстің 366-шы бабы. Пара алу, ол үшін сізге пара сомасына 20-50% есе көп айыппұл қарастырылған, немесе 5 жылға дейін бас бостандығыңыздан айырылуыңыз мүмкін. Оған қоса мүлкіңіз тәркіленеді. Егер қомақты қаражат алсаңыз, онда жаза тіпті қатаңдайды. Айыппұл пара көлемінен 50-60 есеге артады және 3-ден 7 жылға дейін абақтыға қамайды. Пара берген адамда жауапкершілікке тартылады. Қылмыстық кодекстің 367-ші бабы 1-ші тармағы бойынша пара көлемінен 20-30% есе көп айыппұл әлде 5 жылға дейін бас бостандығынан айыру. Егер сома қомақты болса, айыппұл көлемі 30-40 есеге артады. Немесе 3-ден 7 жылға дейін бас бостандығынан айыру қарастырылған. Барыңды бәйгеге тікпе, адал жұмыс жаса. Көлік ұтқың келе ме? Ендеше сәтті жылдыз ұлттық лотереясы саған көмектесуге дайын. 1800 теңгеге лото 49-дан 6-ға билет алды. Камри иесі атану мүмкіндігіне ие бол. Ұтыс ойыны 26 қазанда өтеді. Толық ақпарат сату нүктелері мен пошта бөлімшелерінде және sz.kz сайтында. Павлодар өңірінің инвестициялық әлеуеті арта түсті. Соңғы кездері аймағымызға келіп, кәсібін домалатқысы келген шетелдік компания өкілдерінің саны өскен.
2022 жылдың 9 айының қорытындысы бойынша аймақтың негізгі капиталына 428,6 миллиард теңге инвестиция тартылды. Өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 8% өсім қамтамасыз етілді. Қазіргі геосаяси жағдайда біздің облысқа шетелдік компаниялар көптеп қызығушылық танытуда. Саны ұлғайып жатыр. Көршілерде де, облыстарда да сандарды ұлғайып өткен деген көбісі деген бері қарай келіп, өз кәсіпкерлердің кәсібін бізде ашуды, бізге негізі ол өте жақсы деп санаймыз. Егер жұмыс орындары ашылады, өзіміздің қазақстандық өнім болады деген сияқты. Бұл бағытта да жұмыстар жүргізіліп жатыр. Биыл жалпы сомасы 44,5 миллиард теңгеге 66 жобаны іске қосу жоспарланған. Бұл ретте арнайы экономикалық аймақта да қызу жұмыс жүргізілуде. Аймақта 39 кәсіпорын тіркелген, 19 кәсіпорын жұмыс істеп жатыр. Бүгінгі күні шығарым 233,9 миллиард теңгені құрайды. Өнімнің шығаруы және экспорты 116-да 4 миллиард теңге құрайды. Бұдан басқа 1,5 мыңнан аса жұмыскер істеп жатыр. Павлодар облысына 2025 жылға дейін металлургия және машина жасау саласында жалпы инвестиция көлемі 670 миллиард теңгеден асатын бірқатар ірі жобаларды іске асу жоспарлануда. Дархан Бекешев, Евгений Лежнин, Ербис телекомпаниясы. Еліміз бойынша әлеуметтік маңызы бар азық-түлік бағаларының қымбаттап бара жатқаны баршаға мәлім, бірақ көрсеткіштің бір жылда соншалықты үлкен болатындығын ешкім болжаған емес. Дархан Бекешев бизнес жаңалықтарында статистикалық мәліметтермен бөліседі. Сөз өзіңде. Я Бибнур, сізге рахмет. Кеш жарық, ұлттық статистика бюросы мәлімдегендей, өткен апта мен айдың басында әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарлардың бағасы 0,1%-ға жыл басынан бері 19,6%-ға өсті. Бұл өткен жылды сәйкес кезеңінен 3,7%-дық тармаққа жоғары. Жылдық динамика бойынша қант 1,79%-ға, макарон өнімдері 30%-ға, қарақұмық 27%, күріш 23%, бидай оны 22%, сары май 19%, пастерленген сүт 19,4% және күнбағыс майы 16%-ға қымбаттап отыр. Өз үйіңізде жөндеу жұмыстарын жоспарлап жүргендер үшін тамаша жаңалық 12 месяцев дүкенінде жаппай сатылым. 14 мен 16 қазан аралығында 50%-дық жеңілдіктер, тауарды алғашқы төлемсіз және пайыздық үстемесіз 0012 жүйесі бойынша бір жылға бөліп төлеп алуға болады. Сонымен қатар бақытты миллион науқаны да жалғасуда. Акция барысында бас жүлде миллион теңгеге иегер атануға болады. Толығырақ 12 МВПВЛ Instagram парақшасында немесе 600-067 телефоны бойынша біле аласыздар. Мега сауда үйінде түрлі фабрика жиһаздарының үлкен таңдауы бар. Диван, ас үй мен жатын бөлме гарнитуралары үлгілері заманауидан ыңғайлыға дейін, сонымен қатар 20-50%-ға дейін жеңілдіктер ұсынылуда. Мега дүкенінен сатып алу кезінде сізге жайлылық пен сапаға кепілдік беріледі. Сонымен қатар облыс бойынша 150 шақырымға дейін тегін жеткізу уақытша жұмыс істейді. Сауда үйі Назарбаев даңғылы мен Торговая көшесінің қиылысында трамвай депосы аялдамасында орналасқан. Ал Ralf Ringer Еуропалық аяқ киім салоны күзгі және қысқа аяқ киімнің жаңа топтамасымен танысуға шақырады. Ассортимент ерлерге де әйелдерге де арналған. Ең талғампаз жандардың өзі таңдау жасай алады. Өнімнің басты қасиеттерінің бірі жайлылық пен заманауи дизайнның керемет үйлесім табуы. Жоғары технологиялық табандар тұрақты жайлылықты қамтамасыз етеді. Серпінді материалдан жасалған ыңғайлы Ralf Ringer аяқ киімдерімен күнделікті жүріс нағыз рахатқа айналады. Қазан айы соңына дейін 0012 жүйесі бойынша бөліп төлеу қарастырылған. Ralf Ringer салондары Тұлпар сауда үйінде орналасқан 221-ші бутик, Артур 2-де 356-ші бутик және Ескі Цумдағы 22-ші бутикте орналасқан. Сонымен қатар Ақсу қаласында Агидель сауда үйінің 22-ші бутигіне баруға болады. Қыс жақындап келеді, сондықтан асығыңыздар. Тек керемет ішық қана нәзік жандардың сұлулығын көрсет алады. Эталон Меха дүкенінде 30%-дық жеңілдіктер қарастырылған. Батырмол ойын сауық орталығының екінші қабатына барып, өз таңдауыңызды жасаңыз. Ең үздігін таңдаңыз, себебі сіз оған лайықтысыз. Соңында валюта бағамына көз жүгіртсек, Павлодардағы айырбастау пункттерінде доллар 479, евро 465 теңгеден, ал рубль 7 теңге 30 тиыннан сатылуда. Бүгінге осы, сөз кезегі өзіңізде, Бибнұр.
Дархан Рахмет, хабарымызды жалғастырамыз. Гагарин саябағының жана келбетін павлодарлықтар қазан айының соңына дейін көре алады. Қазір онда жана субұрқақ пен басқа да демалыс алаңдарын орнатуда. Толығырақ алдағы сюжетте. Мұнда балаларға арналған инклюзивті алан, футбол, баскетбол алаңдарымен қатар жарық диодты құрғақ, субұрқақ пайда болмақ. Естеріңізге сала кетсек, екі саябақтың арасындағы көлік жолын қосып тастап, енді ол орын тамаша демалыс орнына айналмақ. Бұл жұмыстарға 252 миллион теңге бөлінген. Одан басқа жаяу жүргіншік жолдары, вело жолдар, және де қосалқы біз осы үш жерде біздің бұрынғы балалар ойнау алаңы орнатылған болған, біз оны бір жерге жұмылдыра қостық. Енді үш балалар ойнау алаңы бізде бір жерде тартан төсемі төселген, сонда бір жақсы бір неге келтірдік, қалыпқа келтірдік. Сонымен қатар саябақтың ортасымен жүретін бұрынғы жол үшін орнатылған бағдаршамды да алып тастайды. Ал жалпы Гагарин саябағын көркейту жұмыстары қазан айының соңына дейін аяқталады деп жоспарлануда. Бибінұр Хамитқызы, Максим Носков, Ербис телекомпаниясы. Жылу үшін түбірте келгенімен үйде жылу жоқ деп шағымданды Мәшһүр Жүсіп көшесіндегі 12-ші үйдің тұрғындары. Олар айғақтарын телефон камерасына түсіріп, жаңалықтар редакциясына жіберді. Мобильді қосымшаны көретін уақыт. Мобильді қосымшаның демеушісі ДЕ неміс аяқ киімдерінің дүкен салоны күзгі және қысқы жаңа топтамасына шақырады. ДЕ бар қырынан сапалы. Добрый день, сегодня 12 октября 2022 года. 1 мая 21-1, нынешняя маршрут ЗСУПа. Отопления как не было, так и нету. Вот, даже воды нету. Обещают 12 дней. Сегодня пришла квитанция за сентябрь. В сентябрьской квитанции нам уже начислили отопление за один день. Звоним туда, говорят, мы ничего сделать не можем. А за 12 дней октября мы уже должны. Год проехал, 152. Даже не остановился. Стоим, ждем. Здравствуйте. Примите, пожалуйста, вот эти вот меры. Вот киоск поставили, Гагарина 76. Вот он стоит. На нем мусор. Если ветер будет, этот... Здесь он кругом, дети, машины могут пострадать. Его вот на днях поставили, вот я не знаю, надолго ли. Возле дома Лермонтова 60, забор сломан. Просим сделать. И вон там еще одна. Здравствуйте, это улица Мошкур Жусупа. Начиная от Лермонтова и кончая в сторону Крупской. Вот этот участок дороги делают уже третий месяц. И никаких движений. Я обращаюсь к акиму города. Когда закончат этот участок? Мобильді қосымшаның демеушісі ДЕ неміс аяқ киімдерінің дүкен салоны күзгі және қысқы жаңа топтамасына шақырады. ДЕ бар қырынан сапалы. Неміс аяқ киім дүкені салоны ДЕ жаңа түсіміне шақыра. Сіздерге біз басшы әлемдік аяқ киімінің ерекшелік жинақтамасын жинадық. Марка, Тотс, Каприз, Ригер, Яна, Баден, Ральф, Рингер тағы да басқалар. Осындай таңдаумен сіздер әр жағдайға аяқ киімді оңай таңдап аласыз. Егер де білмесеңіз сізге не керек, онда бізге келіңіз, бізде ол бар. Неміс аяқ киім дүкен салоны ДЕ Лермонтов көшесі 104. Лермонтов пен Мәшһүр Жүсіп қиылысындағы жөндеу жұмыстарына байланысты бірқатар қоғамдық көліктердің бағыты өзгермек. Бұл тарапта өзгеріс екі аптаға есептелген дейді тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімінде. Қай автобус қалай жүреді? Коммуналдық ақпарда айтамыз.
Бұл тараптан номер 1, 1, 2, 5, 40, 115, 126, 152 бағытпен жүретін автобустардың маршрутында өзгеріс орын алады. Айта кету керек, шығыс жақтан келе жатқанда 1, 1, 2, 5, 40 бағыттағы көліктер Лермонтовпен келе жатып Бұқар Жырау көшесіне бұрылады. Одан әрі Торайғыров пен Бектұровқа дейін жүріп, ол жерден солға бұрылып Лермонтовқа шыққан соң өз бағытымен жүреді. 115 бағыт болса, батыстан шығысқа жүргенде алдымен Торайғыровпен келе жатып оңға қарай Бектұровтан бұрылады және онымен Кривенкоға дейін барып қарай өзінің қалыпты бағытына түседі. Ал 126 бағыт Торайғыровпен тура кетіп, Бектұровтан оңға қарай бұрылады. Ары қарай өзінің бағытымен 152-ші Лермонтовтан Бұқара жырауға бұрылып, Торайғыровқа түсіп, ары қарай өз бағытымен жүреді. Және бұл өзгерістер қазанның 22-сіне дейін жалғасады деп мәлімдеді қала әкімдігінде. Ал Павлодар қаласының электрмен жабдықтаушы мекеменің берген ақпараты бойынша қазанның 13-ші келесі мекенжайларда ағымдағы жөндеу жұмыстарына байланысты жарық болмайды. Атап айтқанда, 1-ші қалалық аурухананың радиологиялық бөлімшесі, Назарбаев даңғылындағы 60-160 мекенжайларда орналасқан кәсіпорындарда таңертеңгі 9-дан түскі 12-ге дейін жарық болмайды. Сондай-ақ дәл осындай себеппен осы уақыт аралығында Айманов 91 және Центральная 3-168/1-де электр қуаты болмайды. Сондай-ақ түскі 1-ден кешкі 5-ке дейін Қамзин көшесі бойындағы бірқатар құрылыс дүкендерінде, Онежская, Қамзин, Новосибирская, Волочавская шаршысында және басқа да кестеде көрсетілген мекенжайлар мен строительный бағбаншылығында жарық болмайды. Қаламыздағы өндірістік оқу орындарының бірінде студенттер сабақтан тыс уақытын бос өткізбей металл пластиналардан түрлі мүсіндер жасайды. Оқу орнында тіпті жеке көрме залы да ұйымдастырылған. Бұл туындылардың әрқайсысын тілшіміз Айгерім Талғат тамашалап қайтты. Кремль, Байтерек, Эйфель мұнарасы, Алтын адам және мультфильм кейіпкері Спанч Боб. Бұның барлығы бастапқыда тек қара темірдің бір бөлігі болған еді. Ал қазір бұл өзіндік ерекшелігі мен тарихы бар экспонат. Мысалы, Алтын адам бір жылдай уақыт жасалған. Юрий Тутаев бұл жобаны 3 жыл бойы жоспарлапты. Ақырында бел болып күрделі жұмысқа кірісіп кетті. Оған қоса ұсақ жұмысы да көп болды. Сол себепті аса үлкен ынтаны қажет етті, дейді шебер. Балалар әрбір бөлігін өңдеп, ой өрнегін салып келістіріп отырған. Кез келген жұмыста ең бастысы сызбаны дайындау. Сызба бойынша бізге керегі сызылады, бағасы есептеледі. Содан кейін базаға негізделген технологиялық процесс, атап айтқанда операцияның реттілігі құрастырылады. Яғни біз металды кесу және түзету барлық қажетті сатып алу жұмыстарын қамтиды. Ал дәнекерлеушілер қатысатын құрастыру процесі, жабыстыру, бақылау және соңғы дәнекерлеу. Жігіттердің басты қызметі мүсінді дайындау, ал оларды әрлеу қыздардың мойнында. Айту керек, олардың да жұмыстары жеке жиналған. Бұнда гипс көмегімен салынған 3D картиналардың түр-түрі бар. Олардың әрқайсысы сан алуан бағыттарда жасалған. Біреулер картиналарды мүсіндесе, біреулері мата және трафарет көмегімен суреттейді. Ал бұл түрлі түстердің бір-бірімен үйлесімділігін бақылау үшін жасалады, деп бөлісті мекеме ұстаздары. Айгерім Талғат, Александр Колесников, Ирбис телекомпаниясы. Жерлесіміз Данил Журавский маутин байкіден Қазақстан чемпионатында қола жүлдеге ие болды. Басқа да ақпараттар спорт жаңалықтарында сәлден кейін жалғастырамыз. Бұл өлке біздің ауыл жайлаған жер ай. Керемет, керемет, керемет. Еңбек жолында кассада бастадым. Осы саланы таңдадыңыз? Иә, осы саланы таңдадым. Енді қорқып отырсыз? Мен сосы көзілдірікке байланып қалғам. Ауылдыңыз? Ауылдыңызым. Қай ауыл? Мен Павлодар облысы Заңғар деген ауылдың. Ет пісіру, түгіл, ішек қарын тазалау деген дегенді де білем. Бекбол не сұрап отыр деп ойлап отырған шығарсың. Жаңа маусым, риясыз әңгіме Айгерім Талғатпен. Жексенбі сағат 20:00-де жіберіп алмаңыздар. Барлық қонақтар қызықты тұлғалар болу керек. Ертіс Қазақстан хоккей лигасындағы басты сенсациялардың бірін жасады. Жастарымыз бірнеше жылдан кейін еліміздің ең үздік клубы Арланды жеңді. Айта кетейік, соғылған шайбалардың авторлары павлодарлық ойыншылар. Жанкүйерлер Арланмен өтетін тартысты бәсекеде жеңістен күдерлерін үзбеді. Олар тіпті айдындағы 6-шы ойыншының мінсіз рөлін атқарды. Юсуп Асуханов күтпеген жерден есепті ашты, дегенмен қарсылас ұжым дер кезінде жауап қайтарып есепті еселеді. Осы сәтте Диас Атахановтың қақпа торын 3 рет дәл көздеу ойын тағдырын шешкендей болды. Нет слов, эмоции только положительные. И обыграть такую команду, как Арлан, сегодня, думаю, была хорошая игра. Все у нас получалось. Спасибо большое болельщикам.
они внесли немалый вклад в эту победу. Хет-трик, ты выспался, поел плотно, что произошло? Скорее всего, больше выспался, наверное, поспал перед игрой. Обычно не сплю, как бы. Сегодня решил что-то поменять, вроде пошло на пользу. Атаханов, Асуханов, павлодарлық тәрбиенушілердің шабуылдаушы жұбы. Бұл ретте жергілікті талант Адам Евлоев та көзге түсті. Сондай-ақ Марк Воронин дебютті голын соқты. Қорытынды 6-2. Все передачи в клюшку, что 1-0, что 2-1, что 3-2. Я ни одной плохой передачи не увидел. Я зашел в тренерскую, сказал, сегодня будет другая вообще игра. Вот так вот. Казалось бы, разбилось второе звено. Стас Петросяна, его удалили. Все как бы пошло не по плану. Первая игра проиграна 2-6. Как нашли эти силы? Что вы сказали перед игрой, что вот такой камбэк сумасшедший? Ну, ребята, во-первых, вчера почувствовали, что можно как бы играть с этой командой. Вчера мы просто первый период немножко провалили. А сегодня, ну, они почувствовали, что можно играть. И сегодня они доказали, что реально можно с ними играть. Ертістің алдағы ойындары да өте маңызды. Ең әуелі торпеда ұжымымен күш сынаса, кейін Алматы командасымен кездесу өткізеді. Шөйтенск қаласында бүгін баскетболдан ұлттық лиганың жаңа маусымы басталды. Павлодарлықтар чемпионатта оңтүстік клубқа қарсы ойынмен бастап, сенімді түрде 78-40 есебімен жеңіске жетті. Маусымды 10 команда бастады. Чемпионаттың дебютанты алматылық Тамирис болды. Оны бұрынғы павлодарлық тәлімгер Алексей Еропкин басқарды. Лиганың тағы бір бастаушысы Батыс Қазақстан клубы. Бұған дейін Атырау Текерлер жасағымен ғана байланысты еді. Бірақ қазір Барс құрамында әйелдер жұмы пайда болды. Қатысушылардың көп санына қарамастан формат өзгерісіз қалды. Играем в группах. Алдымен бір-бірімізбен күш сынасатын боламыз. Кейін топтарға бөлінеміз. Осылай плей-офф құрылады. Әрі қарай жартылай финал, кейін ақтық сында үздіктер анықталады. Ертіс турнирлік межені Шымкенттік ұжымға қарсы ойынмен бастады. Бұл чемпионаттың ең мықты клубы емес, сондықтан біздің баскетболшылар бүгін қарсыластарын жаттығу үстелінде жеңді. Үзілеске дейін біздің команда айқын басымдылық танытты. Есеп 48-16 болды. Матчтың екінші жартысында павлодарлықтар алаңда үстемдік етуді жалғастырды. Қорытынды есеп 78-40. Ертіс құрамасында Салтанат Омарғазы үздік ойын көрсетті. Ол 22 ұпай еншіледі. Павлодарлық садақшылар жақында ғана маңызды жарыстан оралды. Садақ атудан республикалық дода нәтижесі бойынша әлем чемпионатына іріктеу өтті. Біздің спортшылар өздерін жақсы танытып, ұлттық құрамаға енді. Келесі жылы еліміздің намысын қорғайтын болады. Павлодарлық спортшылар нәтижеге толық қанағат. Бір апта бойы жастар чемпионатында 22 жерлесіміз барлық бағыттар бойынша өнер көрсетті. Бұл классика, компаунд, қыздар, жігіттер және басқа да тәртіптемелер. Екінші орын иегері Смагин Александрдың сөзінше ауа-райы атуға қолайлы болған. Бірінші орынға біліктілік жетпей қалды дейді спортшы. Қарсыласынан сәл ғана ұпайға кем түскен. Алайда бұл ұлттық құрамаға енуге еш кедергі болмаған. Бәрі жақсы өтті, өйткен 42 айы және ауарайы атуға тамаша болды. Сәл салқын болғандықтан тез шаршамайсың. Бұл менің жарысты жеке сында екінші орын алғандағы бірінші тәжірибем. Әрине, мықты қарсыластар болды, бірақ бұл екінші орын алуыма кедергі болмады. Айту керек, біздің садақшы қыздар топтық сында күміс жүлдегер атанды, ал екі маман спорт шебері нормативін орындады. Павлодарлық аралас жекпе-жек шебері Фаниль Рафиков Алматыда өнер көрсетеді. Оның жаңа қарсыласы бразилиялық Тиаго Луис болады. Жекпе-жек қазанның 28-ге жоспарланған және Найза лигасында өтеді. Қазіргі уақытта біздің жерлесіміз кәсіби мансабында 20 рет жеңіске жетіп, 6 рет жеңіліске ұшырады. Сарапшылар оның жаңа қарсыласына қызығушылық танытуда, себебі бразилиялық шебер танымал спортшыларды тізе бүктірген. Ал павлодарлық жасөспірімдер құрамасы елордада өткен таеквондодан ел чемпионатының жаңалығына айналды. 1,500-ға жуық спортшы қатысқан додада жерлестеріміздің көптеген жүлделерге ие болды. Өнерлік таеквондо құрамасында ең үздік нәтиже Валерия Капля еншісінде. Кішкентай қыз осы жолы ел чемпионатында 3-ші чемпиондық атаққа қол жеткізді. Жалпы Астанадағы чемпионатқа 1300-ден астам жас таеквондошы қатысты. У Валерии получилось, что в финале... Финалда Валерия Барнс алды. Бірінші раундта есе жібергенмен жағдайды түзете білді. Қарсыластың бойы ұзынырақ еді. Уайымдағанымыз бар. Бірақ мінез көрсетіп, бұл чемпиондық атағын қорғай білді. Облыс құрамасында ер және қыз балалардың басым бөлігі тұғырдағы 3-ші орынға көтерілді. Қола медаль алғандар қатарында Бойченко Даниил, Садуова Венера, Идиатулина Аяна, Бородиной Кирилл және Төлеген Інжу бар. Бардым чемпионатқа. Сол чемпионатта бір қыз болды, оның аты Амира, ол Атыраудан. Ол көп рет чемпионатты
чемпионатта бірінші орын алды. Мен келген кезде 2009 жылы ол уже чемпионатта бірінші орын алды. Менің бірінші чемпионатым болды Астанада. Ол сол кезде мен сол кезде біздің беста төрт адам тек қана болды, ал қазір өте көп болды. Сонымен қатар тәжебелі спортшылар Гулыхов Артем мен Жұмабекова аянат финалға дейін барып ақтық сында есе жіберіп алды. Жерлестеріміз күміс медальді місе тұтты. Спорт әлеміндегі жаңалықтар осындай болды, алайда біз сіздермен қоштаспаймыз. Қазір арнайы ақпараттық бөлім жаңалықтарын назарға ұсынамыз. Арнамыздан ауыспаңыздар. Басты оқиғалар осындай болды. Сіздер үшін студияда жұмыс істеген Бибінұр Хамитқызы. Жақсы күндерде жолыққанша.